Құрметті оқушылар және мектеп табалдырығынан қанат қағып ұшқалы отырған жас түлектер! Міне, қиындығы мен қызығы мол тағы бір оқу жылы артта қалды. Баршаңызды оқу жылының аяқталуымен, соңғы қоңырау мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Алда жайдары, жарқын жаз, көңілді демалыс күтуде. Елбасының «Ұлт болашағы білімді ұрпақ қолында» деп айтқан сөзі сіздерді жарқын болашаққа апарар дара жол деп білеміз. Бүгінгі шәкірт ертеңгі елдің тізгінін мықтап ұстар, ел болашағы, келешек келбеті. Тәуелсіз еліміз қанатын кере жайып, ел мәдениеті өркендеген қазіргі заманда тек білімді жастар ғана ұлтымыздың асқақ елімізді көкке көтереді. Сондықтан қай кезде де терең білім алу жолында жалықпай, талмай ізденіп, санасы сергек, замандық технологияларды меңгерген, нағыз Отанын сүйген азамат болуларыңызға ізгі тілегімді білдіремін. Ел ертеңі сіздерсіздер, шәкірттер. Әрқашан қиялдарың ұшқыр болып, қанаттарың талмасын. Тәуелсіз еліміздің білімді шәкірттері көбейе берсін. Қазақстанның жарқын болашағы тек білімді шәкірттермен ғана қалыптаспақ.